Сыбылат снеговая линия дейді. Ол жоғары көтеріледі де, сел басталатын жер ана қатты биіктіктен басталады. Мына биіктеген сайын не судың түсетін несі дейді ғой, еңістік. Еңістік көбейеді дағыны, қатты қар жауған кезде ол қатты жылдамдықпен төмен қарай түсіп, сол қатты селге алып келуі деген қалымдар. Жақсы, аға, енді осы жердегі сұрақтарға қатысты тағы да бір мынандай сауал, иә? Қазгидромет орталығы егер осындай болжамдармен айналысатын болса, дейді Жамбыл облысынан келіп отқан көрерменіміздің сұрағы. Осындай болжамдармен айналысатын болса, неге біздің Жамбылдың тұрғындары алдын ала ескертілмеді? Өткендегі жел апатына байланысты осындай үлкен көлемдегі дауылдың болатындығы жайында біз хабарсыз қалдық қой деген бір сауалдар келді. Енді ол туралы нақты мәліметтер берілді ма мысалы халыққа? Алдын ала қанша уақыт бұрын берілді? Қаңтар біз дауылды ескертуді шығардық. 11 қаңтар күні сағат 11-де. Жамбыл облысында жел күші 30 метр. Бұқаралық ақпарат құралдары таратылды негізінен, иә? Таратылды. СМИ-ге, бүкіл біздің мемлекеттік органдарға және біздің сайтта. Бізде бір сайт бар, www.kazhydromet.kz. Ол сайтта біз дауылды ескертуді сол күні шығардық. 11:35-те. Ал енді дауылды жел ол таңғы 12 қаңтар күні таңғы сағат 4-те басталды. Біздің метеостанциялар оның бәрін көрді. 46 метр секунд ол Қаратау метеостанция бойынша мәлімет келді. Біз дауылды ескертуді біздің төтенше министрлігін жібердік. Сон ретінде олар өз қызметтерін атқарды. Мен дауыл бойынша кішкене қосайын деп едім. Иә, дауыл бойынша. Біреулер ойлайды, осы қазгидрометтің мақсаты тек қана ауа райын ғана беріп қой. Олай емес, біздің басты мақсатымыз, жаңағы біздің мақсатымыз бұл халықты алдын ала ескерту, әсіресе апатты жағдайларда. Су бар ма, жаңағы жел бар ма, қатты жаңбыр бар ма. Сондықтан бізде біздің айтып отырмыз ғой, жаңағы ақталып отыр кешегі берген болжамымыз. 95-ші жылы ма, 98-ші жылы ма, естеріңізде болса, 21-ші жыл 90 күні қатты боран болып, біз бір-екі күн бұрын алдын ала жағы не бердік. Ескерту жасадыңыз. Ескерту жасадық. Сонда көптеген ғайелдер тоқтатып машиналарды жібермеді. Бірақ біздің болжамға сенбегендер өтіп кетіп 113 адам қайтыс болды. Ол газетте көрсетілген. Ал біздің бұл ескерту болмағанда мүмкін 500-700 болар ма еді. Сондықтан осы өзім ойлаймын, осында ескерту, иә. Ескертуге халықтың құлағы асуы тиіс. Бізде әр апатты жағдай дауылды ескертулер уақытылы және шынайы ақпарат барлық мемлекеттік органдарға таратылады, беріледі уақытылы. Одан басқа бізде ғаламтор веб-сайты бар. www.kazhydromet.kz деген. Және 2010 жылдан бастап біз халыққа шынайы және уақытылы гидрометеорологиялық ақпаратты тарату мақсатымен орталық диспетчерлік пункт құрдық. Астанадағы мысалы нөмірі 79-83-83 және барлық облыстар бойынша, барлық Қазақстан аумағы бойынша 14-20 қысқа нөмірі бар. 14-20-ға хабарласу арқылы? 14-20-ға хабарласу арқылы әр адам тәулік бойы тегін болжау туралы және ауа райының нақты ақпаратын ала алады. Батыс Қазақстан облысында 2011 жылы үлкен апат болды, су тасқыны. Өзім Батыс Қазақстан облысындамын. Содан кейін ғана жаңа төтенше жағдайлар министрлігінің қолдауымен абоненттер арқылы смс-тер келе бастады. Ал неге осындай апат болардың алдында жібермеске? Кешегі мысалға Жамбыл мен оңтүстік Қазақстан облысында боларда әрине адамдар күні бойы телевизор қарап отырмайды, күні бойы радио тыңдап отырмайды. Сол уақытта мысалға мен 11-де түсті ме ақпарат гидромет орталығына, неге сол абоненттерге тез арада шұғыл смс-тер жібермеске, іште қалуды? Әрине адам шығыны болса қалай болар еді? Төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі мына жаңа айтып отқандай, біз деген дауылды ескертпелерді ала салысымен бізде уақытылы оны да тиісті органдарға жіберіледі, жергілікті органдарға жіберіледі қажетті шаралар қабылдау үшін. Сонымен қатар қазір деген осы жаңағы смс ақпараттандыру деп жатсыздар ғой, соның бәрі ол да жолға қойылған. Ол заң бойынша реттелді ғой? Иә, заң бойынша реттелді. Енді уақытылы берілмеу жағы бұл мүмкін техникалық жағдаймен шығар. Қазірде өздеріңіз біліп жатқандай
жағдай мынау дауыл ескертулер болған жағдайда SMS келіп жатады, жолдар жабылды деген сияқты. Осы мынау жылдың 1-ші желтоқсанынан бастап өткен жылдың мысалы осы уақытқа дейін 127 рет жол жабылған, ол деген біз деген жаңа адам өлімін болдырмау мақсатында жаңа жолда үсіп кету, жаңа жол апаты болмау сол мақсатында. Сондықтан да осы уақыт осы кезде үлкен кешенді жұмыстар атқарылуда. Жақсы. Енді айтайын, көбінесе халықты мән бермейді осыған. Дұрыс, қазір далаға шығып кетеді. Айтып тұрады, күнде айтады. SMS-пен келеді, бірақ соңында жолмен жол шығып кетеді. Қазақстанда қазір көп қар жатыр. Әсіресе мына оңтүстікте қазір қар. Жыл сайын ұғи апат болып тұрады ғой. Сонда адам да кішкене өздері де ойлау керек қой, қалай үшін соған дайындалу керек. Қазір көп қар жатыр. Қазір Алматының өзінде қазір күн жылып кетті. Еріп жатыр қар. Осы қаңтар айында еріген ол дұрыс емес әрине. Я қазір біз сондықтан сондай сақталу керек. Енді осы да мешімізде үнемі айтып жүре, ғаламдық жылынудың сипаттары байқалады деп, иә? Байқалады мен сіздерде. Жоқ, мен жыл сайын осы дүниежүзілік саммитке барып жүрем. Осы климат өзгеріп барады. Қазір 1.5 градусқа жер шарының қызуы көтерілді. Сондықтан көп үлкен апаттар болып жатыр. Біздікі ол уақыт жоқ. Ана Америкада осындай урагандар келгенде 300 миллиард доллар кетті, шығынданып жатыр. Жыл сайын болып тұр. Адам шығыны бар оның ішінде. Иә, адам шығыны да көп болып жатыр. Қытай болса, жер сілкініп сол жақта жыл сайын көп адамдар қырылып жатыр. Ондай көбейе береді. Қазірдің өзінде солтүстік мұхитта көп мұз кетіп қалды. Сондықтан су жылып жатыр. Уже сол себептен Европада, Россияда антициклондар пайда болып жатыр. Антициклон мына қардың көбейткені соның бәрі содан шығып жатыр. Енді қар мәселесіне байланысты мысалы, бесімізде көтеріп жүрген осы ғаламдық жылыну мәселесіне кейбіреулер бұны табиғи құбылыс, бір 100 жылдықта қайталанып отыратын жағдай деп қарастырады. Кейбіреулер бұл апат жағдай жаңағы антропогендік араласулардың әсерінен күн жылынып барады деп айтады. Біздің Қазақстанның осы қызметінде, метеорологиялық қызметінде 100 жылға жуық уақыттық бір мұрағат деректері бар, иә? Ауа райының деректері. Осы деректерге қараған кезде Қазақстанның аумағында күннің райы қаншалықты жылды немесе кеміді? Бізде 1.5 градус примерно, орташа 1.5 градус. Қазақстанның аумағы бойынша. Көтерілді, иә, көтерілді. Бұрын табиғи күйде өзгеретін болсақ, оған история тарихты алып қалатын болсақ, 1.5 градусқа көтерілу үшін оған 400-500 жыл керек екен. Ал бұл неге тез өсіп баратыр? Өйткені бұл табиғи де бар жаңағы доля дейді ғой. А несі мына адамның антропогендік факторы көп ықпал жасап жатыр. Атмосфераға парниктік газдарды, яғни жылыту газдарын көп аспанға жиналып жатыр. Біздің жер тропосфера бір жердегі ер қалып барсаңыз 9 километр. Ал мынандай мыңдаған километрдің қасында ол пленка сияқты. Сол завод фабрикалары шыққан түтін сол пленканың астында жинала береді. Ары қарай кетпейді. Біз ойлаймыз, ана түтін ары кетіп қалады күнге қарай деп. Жиналып сол парникті эффектіні көбейтіп береді. Бұл бойынша енді халықаралық пакт бар, Киот хаттамасы деген. Осы жөнінде бізде қоршаған ортаны қорғау министрлігінің өкілі бар, Гүлмира ханым. Да, я думаю, всем известен, что есть Киотский протокол. Барлығына белгілі, Киото хаттамасы бұл Біріккен Ұлттар ұйымының ауа райының өзгерісі жөніндегі конвенция. Аты аталған хаттамада үш негізгі механизм бар. Дамыған және дамушы елдердің өнеркәсіптері ауаға бөлініп шығатын ыстық газдың көлемін төмендету міндетін алады. Біздің республикамыз бұл хаттаманың бірнеше міндеттерін орындауды жүктеп алды. Яғни Киото хаттамасының екінші сынақ мерзіміндегі өнеркәсіптің ауаға бөлінетін ыстық газдың көлемін төмендету шартын орындайды. Қазір енді алдағы уақыттағы болжамдарыңызды айтсаңыз, Назарбек аға. Алдағы бір осы алдымызда қыстан шығу, көктем, жаз дегенге байланысты болжамдарыңыз. Осы январь айының аяғында суытады. 25-26-ға шыққан бар, 28-30-ға шыққан күндіздері 20-22 болады, бірақ ұзақ болмайды. Содан кейін жаңағы біздің ғана февраль айының басында жылы болады да, орташа температурадан жылырақ болып тұрады да, ең аяғында бірақ суық бар. Содан жаңағы сосын ненің 4-ті, март айының 4-ті 7-8 кезінде, содан кейін 18-19-дан басталады да, жаңа марттың, жаңа біздің жылан келуіне байланысты, соған сол кезде суық болады. Биыл құрғақшылық болмайды ғой бірақ. Жоқ, биыл құрғақшылық болмайды. Сосын тағы да ескертіп өтейін. Солтүстік облыс бойынша 5-10 апрельде қар борайды, суық болады.
Сондықтан жаңа осыны сақ болу керек. Я, енді осы Қазгидрометтің негізгі болжамын естейік осы жерде. Алдағы уақытқа Қазгидрометтің болжамын білейік, естейік. Негізі біздің басқармада ауа райын ұзақ мерзімге болжау бар, яғни біз статистикалық әдіске жүгінеміз. Енді алдын ала болжау бойынша біз наурыз айында үскірік аяз бен жылылық күндер алма кезек ауысатынына байланысты алдамшы күндайын күтіп отырмыз. Ал осы ағамыз айтып кеткендей, бірінші ақпан ақпараны менен және саршынақ аязымен тосын мінез танытады. Бірақ осы бірінші екінші он күндікте жылымық болады да 18-нен бастап суық түседі. Ал жаңа сәуірдегі болжамға байланысты бар ма? Сәуірдегі болжамымыз осы наурыз айының 12-сіне жарық көреді, яғни сол кезде хабарласып білуіңіз болады. Осы жерде бір сауалды қозғап кеткім келеді. Мысалы, сейсмологиялық зерттеулер бойынша тек қана сейсмология институты өзінің болжамын беруі тиіс, басқа адамдардың болжамы негізге алынбауы тиіс деген сияқты. Әлемде осындай тәжірибе бар. Мысалы, Қытайда тыйым салынады басқа адамдардың жер сілкінісін болжам жасауына адамдар үйлендіруге деген сияқты. Енді осы тарапта мысалы бір жұмыс бола ма? Мысалы енді Назарбек ағамыз өзінің жаңағы жасаған бір жүйелеріне жүгініп болжам жасайды. Қазгидрометтікі негізгі дейміз. Ертең барамда мен өзімнің бір әдістерімді ойлап табамын да, Астанада жаңа сәуірде үлкен боран болады, байқаңыздар деген сияқты бір болжам айтамын. Ол зардабын тигізуі де мүмкін мысалы. Мен айтып өтейін, мынау біз деген Қазгидрометтің жаңа болжам деректеріне сүйене отырып, жаңа айтып өтілді ғой, қай аймақтарда су тасқыны болуы мүмкін дегендей. Сол аймақтарда біз өзіміздің күш құралдарымызды жасақтап, соған тиісті жұмыстар жүргізіледі. Оған қазір деген мемлекет көп көңіл бөліп отыр. Одан бөлек мынау еліміздің президентіміз де өткенде айтып өтті, осындай дайындық жұмыстары жүргізілу керек дегенде. Сондықтан мынау көктемнің жылуы, қардың түсуі соған байланысты болады біздің су тасқынымыз. Егер қазірдің өзінде мысалы Сырдария өзеніндегі қатқан мұзды бір реттеудің әдіс тәсілдері бар шығар, оны көктемді күтпей ақ қашан су алып кетеді деген. Жоқ, Сырдария өзені бойынша ол жерде үлкен қауіп бәрін алынған, өйткені қазір жағдайда көксарай су реттеуші жұмыс істеуде, оның жарты 1,5 миллиард куб запасы бар жаңа. Сондықтан да ол жерде егер күрт өзгермейтін жағдай болса, қалыпты жағдайда біз су тасқынсыз оңтүстік өңірінен жаңа Сырдария өңірі бойынша өткіземіз деп ойлаймыз. Қаншалықты мән бересіз осы, мысалы күн райын беріп жатады ғой күн сайын телеарнадан, бұқаралық ақпарат құралдарынан? Дауылдық ескерту берудегі бір артықшылық бізде әлі де кішкене мына SMS беріп жатыр ғой, ол жақсы жаңалық. Басқа әлемде бүкіл теледидарда, мен кеше естіп жатырмын, бүкіл шетелде бұл біздің мына ақпарат өкілдерінің өзі міндеттеп алуы тиіс та азамат ретінде. Барлық экрандарда жазу жүре бастайды екен. Бүкіл бізде қазір мен білуімше төтенше жағдайлар министрлігі телевизор арқылы береді, бұны біреу естиді, біреу естімей қалады. Ал егер дауылдық ескерту болса, таңертеңнен кешке дейін ана жерде лента жүріп жату керек. Бүгін осындай жағдай, көшеге шықпаңыз. Бұл бірден бір халықтың денсаулығын, халықтың өмірін сақтайтын кәдімгідей қызмет. Оған дәлел міне биылғы қыстың басынан бері бірнеше рет дауылдық ескерту болды ғой. Бәрі уақытысында айтылды. Бәрі ол дегеніңіз мысалы мына оқушылар мектепке шықпасын деп айтылды, оның бала денсаулығы сақталды. Жолға шықпасын деді, колонналар қатып қалатын еді егер жаңағындай ескертулер болмаса. Сондықтан да міне осындай үлкен қызмет атқарып жатыр деген мәселені айтып кеткім келген. Жақсы, көп рахмет. Енді Жәбеш ханым, эколог маман ретінде осы уақыт шамасында осы біздің мекеменің метеорология және гидрология қызметі жайлы әңгіме қозғадық. Енді одан бөлек осы бүкіл облыстарда орналасқан бүкіл бекеттер аумағында экологиялық мониторинг жүргізеді. Бұл экологиялық мониторинг мемлекеттік тапсырыс бойынша жүргізеді. Ол атмосфералық ауаның жай күйіне осы ірі қалаларда орналасқан бекеттерде жер үсті суларының сапасына, гидробекеттерде, гидрохимиялық көрсеткіштеріне, топырақтың жай күйіне және радиациялық мониторинг метеостанцияларда жүргізіледі. Және бүкіл осы ақпараттар қоршаған ортаны қорғау министрлігінің сайтына орналастырылады. Ол біздің Қазақстан халқының бүкіл азаматтарына қолжетімді. Жақсы, көп көп рахмет. Енді бүгінгі бағдарламаның қорытындысында өзіңізге соңғы бір сауал қояйын. Бүгінгі таңда енді Қазақстандағы жалғыз ресми орган өкіл осы Қазгидромет.
Сол қаншалықты халықаралық стандарттарға сай технологиялық жарақтану бойынша, қазір мәселесі бойынша және не істеу керек дейтін сауалмен бітірейік. Мен өзім бағалауым бойынша біздің ел қазір біздің қызмет орташа жағдайда. Неге? Өткені біз 90-шы жылдары экономикалық кризис кезінде көптеген станцияларымызды, бекеттерімізді жоғалтып алдық. Көптеген приборлар, аспаптар бізде ескірді. Қазір біз жаңа бағдарламамен, модернизация бағдарламасымен жұмыс істеп жатырмыз. Бізге қазір үкімет жайлап бізге модернизацияға, автомат станцияларға, басқаларға беріп жатыр. Мен жақында Қытайға барған кезде, оларда Қытайда 35 мың метеостанция бар. Бізде 260, салыстырып көріңіздер. Енді Қытайдың территориясы үлкендеу. Сонда мен сұрадым жаңағы, сіздерде қандай проблема бар деп. Түйтсем айтады, бізде проблема жоқ дейді. Ақша жағынан да, станция, аспаптар жағынан да. Проблема бар, тек қана біз 10 күннен ары қарай біздікі точно келмей қалады кейде дейді. Вот сонда бізде соған жетуіміз керек. Бізде сондай заманауи техника қойып, сондай жағдайға, сондай системаға система жасасақ, мына өзіміздің бағдарлама арқылы біз де сол Қытайлар сияқты өте жоғары деңгейде боламыз деген. Жақсы, көп рахмет. Күн райын дұрыс болжау еліміздің экономикасына әлеуетіне өзінің септігін тигізеді. Сондықтан Қазгидрометтің болжамдары дұрыс, сапалы болсын деген тілекпен бағдарламаны қорытындылаймыз. Ең дұрысы табиғаттың қайтосын мінезіне де дайын болсақ дейміз біз. Аман болайық ағайын, назарларыңыз бізде болсын.